Барлығына сәлем, достар! Бүгін бізде видеоның атында көріп тұрғандай, 24 сағат мен тек қана әжеме иә деп айтуым керек. Бүгінгі видеода бізде қонақта мен әжем Мейрамкүл, Мейрамкүл апа, аты Мейрамкүл әже. Сәлемдеңіз бәріне. Сәлем бәріңе. Енді бүгін әжеммен бірге осындай әжем берген тапсырмаға мен тек қана иә деп жауап беруім керек. Біз видеоға кеттік. I'm a fool for your lies. Бека балам, қалайсың, әй? Мен бүгін қалаулым күшті болып жатыр, қимылдамай отырмын көріп. Маған бір мороженое әкеліп берші, шөлдеп отырмын, жегім келіп отыр. Достар, енді мен әжем қалың көріп жатыр екен, әжем шөлдеп жатыр. Енді әжеме енді мороженое әкеліп берейік, кішкене қалауын қызықтап көрсін. Бека балам, ойбой, Асылмұратты ұмытып кетіпсің ғой, балама, бұған да чипсы әкеліп берші. Екеуміз, мен мороженое жеп, бұл чипсы жеп, екеуміз телевизор көріп отырайық. Ой, Бексұлтан, нан қалмапты, ыстық лепешка ала келші, балам. Жарайды, жарайды, қазір алып келемін. Давайте, Әсек екеуміз қазір магазинге шығып алып келеміз. Кеттік, Әсек, пошли. Так, әже деген не ол, бәрін әкеліп береміз ғой енді, иә, Әсек, әжеге? Саған чипсы да, чипсы хочешь, да? Чипсы да. Все, қазір лифт келсін, потом магазинде тағы да қосамын, достар. Достар, енді мен оқып білейін қой деп қалдым. Достар, енді мен, міне, 2000 теңге алдым. Қазір енді Асылмұратқа чипсы, әжеге лепешка, үйге, сосын әжеге мороженое әкеліп береміз, қалауын көрсін. Так, кеттік, магазинге барамыз қазір. Сосын Алмалы деген, әне, магазинге барамыз, потом сатып аламыз. Кеттік, қазір Алмалыға барамыз. Пошли, Әсек. Қасымдасың ба өзі? Иә. Қалайсың? Жақсы. Чипсы деді, қуанып қалдың ғой да, Әсек? Да. Сен все, все, қазір барамыз Алмалы. Пошли. Достар, енді мен қазір лепешка аламын. Үйге екі лепешка ала салайын. Ох, мен қазір қазір лепешка. Достар, енді әженің любимый мороженое алайық. Ностальгия деген, осындай ностальгия деген, міне, осындай ностальгия деген мороженое, осындай алайық. Достар, енді біз Лейс алдық, зеленый лук деген. Қазір енді төлейміз ақшасын. Енді, міне, алдық мини продукты. Қазір Асылмұрат жүгіріп бара жатыр үйге. Қазір потом үйге келгенде тағы да қосамын. Үйге кіріп жатырмыз қазір. Міне, продукты, продукты, мини продукты. Все, кірдік. Әже, әкелдім, әкелдім. Балам, әкелдің ба? Иә, міне. Шай ішеміз. Мен шай ішемін. Жай, жай, балам, кеттік. Жарайсың, молодец. Енді біраз уақыт өтті. Мен інім әженің орнына тапсырма айтамын дейді. Енді, міне, Асылмұрат жатыр, тапсырмасын сұрайық. Бека, енді мен әженің орнына тапсырма берейін саған. Маған не, PlayStation'да қосып бер, чипсыды жеп, PlayStation ойнаймын. Жарайды, PlayStation қосып берейін. Бүгін саған негізі кайф күн болды, ә, әжегелеріне. Достар, міне, Асиканың чипсы, міне, джойстикпен, міне, ойнап жатыр телевизор. Телевизордан деп тұрмын ғой, PlayStation ойнап жатыр. Енді матч ойнасайшы, быстро матчқа кіріп. Міне, Асылмұрат уже жақсы ойнайды. Міне, ойнап жатыр өзі. Чипсы жеп жүр. Мен де жеп жейін. Ойнап біткеннен кейін тағы тапсырма айтасың, иә? Иә. Да, гүлдерді ұмытып кетіппіз. Гүлдердің бәріне су құйып шық, балам, жарай ма? Жарайды, жарайды, қазір. Достар, біз енді залдан бастайық қазір. Ну, типа, көп құймаймын енді, бір бір тамшыдан құйып жіберейін. Гүлдерді суарамын да кішкене. Міне, осындай құйып алдым, кішкене болды. Қазір, күтіңіздер, шторды ашып өтейік, шторды. Все, қазір гүлдерді суарамыз. Мен сіздерге удобно етіп қояйын, чтобы сіздер көре алдыңыздар. Міне, гүлдерді суарады асықпай, кішкене кішкенеден қоясың жан жағын. Ол енді топырағы кішкене нәр алу керек та, құнарлы болады. А топырақ құнарлы болса, гүлдер жақсы өседі. Міне, уже топырағы сулы болады да, и және де топырақ өте құнарлы болып шығады. Так, мына жерге тағы да қояйын, ана жағынан қояйын, бүйтіп. Бүйтіп қою. Все, достар, енді біз тағы да, мен басқа бөлмелерде осылай құямын, оның барлығын көрсетудің қажеті жоқ. Достар, енді бүгінгі видео сіздерге ұнады деген ойдамын. Енді әжем үшін, мен үшін видео ұнаса, лайк басып, менің арнама тіркеліп, мені әрдайым қолдап жүріңіздер. Сіздермен болған мен, Бексұлтан. Келесі жүздескенше.